Саламатсыздар ма достар, осындай форматта түсіремін. Себебі неге осындай форматта түсіремін, менің жазушылар біледі. Мен запис экран жүргізіп, тек қана WhatsApp бизнестің значогын түсіремін. Неге болса осылай түсіргенім жақсы сияқты. Сонымен WhatsApp бизнесте сіздер ол Play Market-тен аласыз, iPhone болса App Store-дан аласыз. Сіз оның ішінде өзіңіз арнайы бір бизнесіңіз болса, арнайы бір қызмет көрсетсеңіз, бір компания болсаңыз, сізге ол WhatsApp бизнес тіпті өте керек десем болады. Ал егер сізде ешқандай бизнес болмасаңыз, ешқандай ештеңеңіз болмаса, жай ғана екінші WhatsApp ретінде жазып алуға болады. Поискке WhatsApp бизнес десеңіз болды. Яғни Play Market-те оңтүстігі WhatsApp бизнес деп шығарады. Оның ішінде сіз компаниясы барларға нешеден нешеге жұмыс жасайтыныңға, қай уақытта ашық боласың, компания не қызмет көрсетеді, компанияның аты қандай, соның бәрін толтыруға болады. Бір қызық айтпақшы, ішінде автоответчик бар. Автоответчик дегеніміз не? Мысалы, біреу сізге сәлеметсіз, осындай бір зат бар ма дегенде, сіз арнайы шаблонмен жауап бере аласыз. Яғни сәлеметсіз, кішкене күте тұрыңыз, жауап сізге міндетті түрде беріледі деген сіздерде бар болар, иә, ВКонтактеде немесе бір сайттарға жазғанда бір арнайы бір шаблонмен бірден сізге жауап береді. Яғни сіз түсінікті болар. Сонымен ішінде, яғни арнайы бірден жауап бере алады, тіпті ол қандай хабарлама жазса да сіз арнайы шаблонмен тез жауап бере аласыз. Яғни арнайы программа сізге сіздің орныңызға жауап береді сол WhatsApp бизнестің ішінде. Мысалы, компания шоқтарға сәлем десе, мысалы, сізді сәлем деп жауап, шаблонмен жауап бере аласыз. Осылай керемет білмейтіндерге болса, WhatsApp бизнес сондай бар деген келіп тұр. Өте керемет, және екі сим-карт ұстайтындарға да осы WhatsApp бизнес арналады. Мысалы, бірінші сим-картыда өзіңіздің WhatsApp-ыңыз болса, екінші қосымша осы WhatsApp бизнесте болады. Сіздермен болған біліп жүремін жазыламыз. Осы видеоға лайк басамыз, мені қолдап жүріңіздер. Және осы WhatsApp желісі, Facebook желісі, ВКонтакте болсын, біліп жүремінде айта жүріңіздер. Олар өз сұрақтарына жауап табады.